Ал қазақ поэзиясының шекпенде жүрген ақындар мен қаламы қарымды қаламгерлер халық арасында аса танымалы емес. Пиаршылар бұны дұрыс шарнаманың жетіспеушілігінен деп түсіндіреді. Қоғаммен байланыс орнатып, екеуара көпірді дәнекерлеп отырған мамандық иелері әншілердің танымалдығы бір ғана өнердің арқасы емес деп отыр. Эстрада жұлдыздарының көлеңкесінде жүрген өзге де өнер иелері жайында Жанар Жолтаева толығырақ. Бүгінде әдебиет жайында сын қызу пікір талас жоқ тыңғасы, себебі қаламгерлердің көз майын таусып жазған туындыларына қарашаның қызығушылығы аз. Жаста болса шығармашылығымен көптің көңіліне жол тапқан жазушы Бейбіт Сарыбай поэзия шекпенде жүрген әріптестеріне пиар жетіспейтіндігін мойындайды. Бүгінде аты ел аузында жүрген ақын жазушылардың қатарында Назира Бердалы, Қалқаман Сарин мен Жүрсін Ерман ғана. Олардың өзін халық теле жүргізуші, хит әндердің авторы мен айтыс жүргізушісі ретінде ғана таны. Ал дәл осы әріптестерімнің жазба поэзиясын оқығандар некен саяқ, дейді жазушы. Ақындардың жазушылардың кітабы Бәленбайымның таралымен шықты ғой. Олар танымал болды. Бірақ сол кітаптарды кімдер оқыды? Ол кітаптарды түсіні оқыған бар, түсінбей оқыған бар, әшейін кітабы ретінде сөреге қойып қойғандар бар. Қазір мысалға 2000 дана жарық көретін болса кітап, сол 2000 дананы шын мәніндегі оқырмандар оқиды. Ол 2000 данаңыз ана әншіні тыңдап жүрген 2 миллион адамнан артық. Олар өткен сауатты адамдар ғана оқиды қазір. Кәсіби пиаршы Ербол Азамбек қай салада қаражат болса, сол саланың пиары мықтырақ, дейді. Шоу-бизнесте қаржы айналымы жақсы болғандықтан, өзге өнер тарландар әншілердің көлеңкесінде қалуда. Оның пікірінше, имидж жасауда сыртқы қалпын әдемілеумен ғана шектелетін эстрада жұлдыздары халық арасындағы бет-бейнесі, тұлғасы жөнінде жағымды пікір қалыптастыруға тырыспайды. Қоғамдық өмірге араласып, ақылды ой, тұшымды пікір айтып, пиарын жаңғыртып жатқандар аз. Керісінше, аңдымай сөйлеп, ауырмай өледінің кейпін кейгендер жиі кездесет, дейді ол. Бірақ өкінішке қарай ол, мысалы, кейде сауатсыз болуы мүмкін. Кей жағдайда бір басқа бір халыққа ұнамайтындай ой айтып қалуы мүмкін. Ол халық арасында кейде реніш тудырып жатады. Сондықтан әншілердің арасында пиар бар, бірақ ол бір сауатты басқарылып жүзеге асырылып отырған жоқ. Сахнаның сергелдеңіне сенгіш елді елертіп, рухани азық болар кітаптан көптің көңілін өзгеге үйіру, әлде бір мақсатта жасалып отырған қастандық болар. Яғни нан бар, нан бар жерде ән бар, ал саясатпен ешкімнің жұмысы жоқ. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро 1 арна, Алматыдан.